Түймедақ, яғни ромашка өте пайдалы өсімдіктердің бірі. Себебі оның гүлінде адам ағзасына оң әсер беретін эфир майы бар. Сонымен қатар өсімдіктің бойындағы фламавоидтар бактерияларды жойып, аурудың асқынуына қарсы ықпал береді және құрамындағы пайдалы, майлы қышқылдар зат алмасуды реттеп тәбетіңізді ашады. Ағзаға зиянды токсиндер мен шлактарды бөліп шығарады. Осы секілді гүлдің пайдалы және зиянды тұстарымен танысқыңыз келсе, бізбен бірге болыңыз. Сіздермен бірге дертке шипа арнасы. Пайдалы ақпараттарды көрмес бұрын арнаға жазылып, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіз. Сіздің оп-оңай болмашығын әрекетіңіз бізді шабыттандырады. Түймедақ гүлін іш кебу, іш өту, іштің түйіліп ауруында, асқазан жарасында және ас қорытудың бұзылуында көп қолданады. Сонымен қатар оның тұнбасы мен тұмауды, баспаны емдеп жазуға болады және дене қызуын түсіретінің де қасиеті бар. Түймедақ жүйке жүйені тыныштандыратын ең таптырмас емдік шөптердің бірі. Ұйқыға жатар алдында түймедақтан демделген бір шыны шайдың өзі шаршауыңызды басып тыныш ұйқыға ықпал береді. Бұл өсімдік бүгінде косметикалық зат ретінде кеңінен қолданысқа ие. Ол бет терісінің қызаруын басып, ондағы бөртпелерді кетіруге және майлы беттерді тазалауға көмектесе алады. Түймедақ гүлдерінің тұнбасымен компресс жасау арқылы көздің шаршауын басып, қызарғанын емдейді. Өсімдіктің шашымызға да тигізер пайдасы өте мол. Мәселен, шашты тазалап, су сабынмен жуып болғаннан кейін гүлдің тұнбасымен шашыңызды шаятын болсаңыз, су сабының құрамындағы зиянды химиялық заттардың залалын ауыздықтап, шашыңызды қатайтып, әрі нәрлендіре түседі. Сонымен қатар шашқа табиғи жылтырлық сыйлап, жібектей жұмсақ етеді. Әсіресе майлы және қайызғағы көп шаштарға осы түймедақ тұнбасы көмектесе алады. Түймедақтан дайындалатын емдік шайлар. Тыныштандыратын шай. Бұл шайды дайындау үшін түймедақ гүлдерінің бір шай қасығын бір стакан қайнаған сумен араластыру керек. 1 сағат тұндырып қойып, ұйқы қашқанда немесе қатты шаршағанда бір шай қасық бал қосып төсекке жатар алдын қабылдаса, түнгі ұйқыңыз тыныш, ал таңертең сергіп оянасыз. Жел айдайтын шай. Мұндай шайды ішу үшін ең алдымен түймедақ гүлдерінің 6 бөлігімен шүйгін шөп, яғни валериана тамырының 4 бөлігін, сонымен зеренің, яғни тыми 1 бөлігін алып, жақсылап араластырасыз. Одан соң осы шөптердің қосындысынан 1 ас қасық алып, үстінен 1 стакан қайнаған су құйып, 20 минут тұндырып қою керек. Дайын шайды таңертең кешке жарты стаканнан ішіп отыру керек. Қызыл иек қабынуына арналған тұнба. Мұндай дертке шай қурай, яғни зверобой, дала қырық буыны, хвоч, түйметақ гүлі мен қырмызы, яғни календула шөптерінен 1 шай қасықтан алып, үстінен жарты литр су құю керек. Содан соң 30 минут тұндырып, қызыл иек қабынғанда күніне 5-6 рет осы тұнбамен шаюға болады. Баспаға, яғни ангинаға қарсы шай. Түймедақ гүлінің 3 бөлігімен жеуке ағашының, яғни лимпа 2 бөлігінен 20 грамм алып, оны 1 стакан қайнаған суға демдейсіз. Содан соң 20 минут тұндырып, дайын тұнбамен тамақты күніне бірнеше рет шаю керек. Ал бүйрек ауырғанда түймедақтан дайындалған тұнбаны күніне 3-4 рет жарты стаканнан қабылдауға болады. Сонымен қатар ішіңіз түйіліп ауырғанда тамаққа дейін 1 ас қасықтан дәл осындай тұнбаны ішу керек. Әйелдерде етеккір кезінде шай ішектің ауырсынуын азайтады. Қант диабеті мен қанның қант деңгейін қалыпқа келтіруге көмектеседі. Мұна ескертуге назар салыңыз. Басқа өсімдіктер секілді түймедақтың пайдасымен қатар залал келтіретін тұстары да бар. Мәселен, түймедақтан дайындалған шайды немесе тұнбаны аяғы ауыр әйелдердің мүлде ішуіне болмайды. Себебі болашақ ананың ішіндегі нәрестеге бұл кері әсер беріп, түсік тастап қою қаупі бар.
Сондықтан да бұл өсімдікті жүкті әйелдердің барынша тұтынбағаны абзал. Дегенмен түймедақ пен тұмау кезінде тамақ ауруларында ингаляция жасау арқылы айығуға болады және тамақты шаюға да мүмкіндік бар. Тек жүкті әйелдер түймедақты ішке қабылдамаса жеткілікті. Ем болсын. Видеоны жақындарыңызбен және достарыңызбен бөлісіңіз. Келесі видеода кездескенше сау саламатта болайық. Ауырмаңыздар.